сіз өте дұрыс айтасыз. Көп болып шыққанымызда барлығын отырғыза алмайды. Бірақ тек қана жастар ғана емес, үлкені бар, кішісі бар. Барлығымыз осы жемқор жүйеге ұйымдасып белсенді түрде күрес ұйымдастырғанда, бұл жемқор жүйені бейбіт жолмен жылдам арада құлатамыз. Атап айтқанда, Алматы мен Астанада 50 мың 100 мыңнан, қалған қалаларда 10-20 мыңнан халық жаппай митинге шыққанда, біз мынау жемқор жүйені тез құлатамыз. Сол үшін айтып жатырмыз, достар, өзгерісті қалайтын, жүрегі бостандық деп соғатын, ойлау өрісі мынау Қанішер Назарбаев-Тоқаев жүйесімен біздің болашағымыздың жоқ екенін түсінетін сенімді адамдарыңызды жинап, жасырын ұяшық құрып штабқа байланысқа шығыңыздар деп жатырмыз. Ұяшық құру оп-оңай. Телеграмнан чат группа ашасыздар, сол чатқа өзіңіздің жаңағы өзгерісті қалайтын, жемқор жүйеге күресуге дайын сенімді адамдарыңызды қосасыздар, және штаб өкілдерін мені қосасыздар, Елдос Нәсіпбековті қосасыздар. Міне осылай жасырын түрде 4000 ұяшық құрып, әр ұяшықта орташа есеппен 5 адамнан есептесек, 20 мың адам жинап, ұйымдасып, митингіге халықты көп қылып шығарғанда, біз жемқор жүйені бір жылдың ішінде кепілді түрде құлатамыз. Сол үшін, достар, ұяшық құрып, штабқа байланысқа шығыңыздар. Белсенді болыңыздар. Алға, Қазақстан!